Өткен сенбі күні тұңғыш президент атындағы орталық саябақта новый ауылдық округінің күндері өтті. Туған жерім нұрлы елім акциясы аясында ұйымдастырылған мәдени көпшілік шара ауыл еліміздің алтын қазынасы деп аталды. Саябаққа келушілер ұлттық астан дәм татып, спорттық ойындарға қатысты. Сенбі сайын өтетін дәстүрлі шараны бұл жолы новый ауылдық округінің тұрғындары ұйымдастырды. Киіз үй тігіп дастархан жайды, қазақы қонақ жайлықтарын танытты. Қолөнер шеберлері келушілер үшін шеберлік сағаттарын өткізді. Жастарды әсіресе тары талқан түйетін диірмен келегел саптар қызықтырды. Бірінші тарымыз, тарыны қуырамыз, оны түйеміз, одан іштіп балаларға талқан жасаймыз. Кел балалар, талқан жеңдер, тары жеңдер. Бір наурыз айларында да болады тары талқан жасау. Мейрамдарда жасаймыз. Қаланың іргесінде орналасқан новый ауылдық округінде инфрақұрылым жүйесі жақсы дамыған. 11 мыңнан астам тұрғыны бар. Құрамына жаңа қоныс және Құрашасай ауылдары кіреді. Ауылымызда енді екі жаңадан салынған мектебіміз бар. Мектептен тыс екі мекеме шығармашылық ұйымы жас туристер станциясы орналасқан. Сонымен қатар мемлекеттік бір балабақша және жеке үш балабақша орналасқан. Және де жаңа екі дәрігерлік амбулаториямыз бар ауылда. Сонымен қатар ауыл шаруашылығы өндірімен айналысатын 19 шаруа қожалығы, 8 жауапкершілігі шектеулі серіктестік, бір өндірістік оператив ауыл шаруашылығы өнімдерімен айналысады. Мал шаруашылығы негізінде мал шаруашылығымен айналысады. Новый ауылдық округі серпінді дамып келе жатқан елді мекеннің бірі, кәсіпкерліктің дамуына жіті көңіл бөлінген. Мұнда мемлекеттік бағдарламаның қолдауына ие болып, ісін дөңгелетіп отырған кәсіпкерлер де дәстүрлі емес шаруашылықты қолға алған шаруалар да жеткілікті. Ақсақалдар жазға ауылдық округтің тәуелсіздік жылдары жеткен жетістіктерін айтып берді. Соңғы кездегі жақсы жаңалықтары, дамуы көрініп тұр осы біздің. Новый селолық округінде көп жылдан мектеп, жаңа мектеп, аурухана, үйлер, газ, су, электр желісі бәрі тартылған, халық бәрі жағдай жасалған, автобус қатынастары жолға қойылған, халықтың көңіл күйі өте жақсы, жалпы алдағы уақытта бұдан да жақсы болады деп ойлаймын. Ауылдық округтің мерекелік шарасына келген Ақтөбе тұрғындары мен қонақтары жергілікті өнерпаздардың нақышына келтіре орындаған әнін тыңдап, кітап көрмесін көрді. Ауылдық округте арнайы мәдениет үйі болмаса да, мектеп оқушылары мен ауыл тұрғындары концерттік бағдарламаны ұйымшылдықпен жоғарғы деңгейде өткізді. Орталық саябақ алаңында қазақша күрес және арқан тартыс ойындарынан жарыс ұйымдастырылды. Қол күресі және гір спортынан үздік деп танылғандарға сыйлықтар берілді. Лағат Арғынұлы, Аманжол Айтмағанбетов, Қазақстан, Ақтөбе.